Елге оралсақ, Маңғыстауда Каспий теңізінің жағалауынан табылған ит балықтарға қатысты сотқа дейінгі тергеу басталды. Айта кетейік, осыдан 4 күн бұрын Түпқараған ауданы Баутин ауылы маңындағы жағажайдан 15 ит балықтың және 4 бекіре тұқымдас балықтың өлексесі табылған. Осыған байланысты қылмыстық іс қозғалып, жануарлардың өлу себептері анықталып жатыр, ал экологтар оқиға орнында судан және ауадан бірқатар сынама алды. Қазіргі таңда да жұмыстар жүргізіліп жатыр. Табылған жануарлардың шылларының ыдырау деңгейі өте жоғары болғандықтан гистологиялық банаға сынама алу мүмкіндік болмады. Биылғы не осы үшінші не жайт, осы бізде тіркеліп отыр.